Жасым 5-те. Менің көптеген қуыршақтарым бар. Менің көптеген қуыршақтарым амандасқы келеді сендермен. Сәлем, достар. Менде 1, 2, 3, 4, 5, 6 қуыршағым бар менде. Ал сенде қанша қуыршақ бар? Менің қуыршақтарым өте әдемі, олар би билейді. Қуыршақ бар би, қуыршақ ке, бар әлем ұнайды, қуыршақ ке. Ортаға шығайық, көтере қолды, жаңғырып билейік, қайғырумен қолдарымен. Менің қуыршақтарымның тарағы бар, мен қазір тараймын. Мына менің қуыршағым таппақ айтып береді. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр, мылқау, танымас тірі жанды, үсті басы ақ, қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Мен қуыршақтарымды өте қатты жақсы көремін. Сен қуыршақтарыңды жақсы көресің бе? Мен сендермен қоштасамын, балалар, сау болыңдар.